Маңғыстауда ұзындығы 60 шақырымдық жоғары қысымды жер асты газ құбыры іске қосылды. Ол құрық ауылы мен Сарша жерін және Ақтаудағы жылы жағажай курорттық аймағын көгілдір отымен қамтамасыз етеді. Бұл кәсіпкерлік нысандардың дамы өңір экономикасының өрлеуіне ықпал етпек. Мемлекет басшысының тапсырмасына сәйкес жобаны Қазаққаз ұлттық компаниясының еншілес ұйымы Қазтрансгаз аймақ компаниясы жүзеге асырды. Жаңа магистральды газ құбыры құрық портының нысандарын, Қызылқұм жеріндегі агро аймақты, Ақтау курорттық аумағын көгілдір отымен қамтамасыз етеді. Жағажайда енді салынатын қонақ үйлер мен ойын-сауық орталықтары да осы газдың игілігін көрмек. Сонда жылы жағажайдағы демалыс орындарының өзі сағатына шамамен 20 мың текше метр газ тұтынатын болады. Қазақгаз реализует ряд инвестиционных проектов. Қазақгаз өз есебінен Маңғыстау облысында 260 миллиард теңгеден асатын сомаға бірнеше инвестициялық жобаны жүзеге асырып жатыр. Құрық ауылынан бастап Сарша мен жылы жағажай аумағына дейін жүргізілген газ құбыры көптеген нысанды газдандыруға мүмкіндік береді. Бұл өз кезегінде өңірдің экономикалық дамуы мен туристік әлеуетінің гүлденуіне себеп болады. Магистральды газ желісі су тапшылығын шешуге де ықпал етпек. Мәселен, келешекте жағажайда су тұшыту зауыты салынады. Кәсіпорын сағатына 21 мың текше метр газ тұтынып, 50 текше метрге дейін тіршілік нәрін өндіреді деп жоспарланған. 13 инфрақұрылымдық үлкен жобалар бар. Соның ішінде біреуі осы Сарша. 2021 жылы қыркүйек айында мемлекет басшымыз тапсырма берген еді. Елді мекендік жерлерге ауыл шаруашылық, орта және шағын орта бизнестерлерге негізінде ең тиімді серпін береді. Газбен қамту арқылы аймақта ауыл шаруашылығы саласын дамыту көзделген. Мәселен, Қарақия мен Мұнайлы аудандарындағы шаруа қожалықтары көгілдір отынға жарымай келген еді. Енді оларға қосымша сағатына 36 мың текше метрден аса газ беріледі. Аягөз Оралбайқызы, Зүлбай Нұрбай, Қазақстан ұлттық арнасы, Маңғыстау облысы.